сенаттың елу депутатының қырық жеті депутаты қатысып отыр мәжілістің 98 сегіз депутатның тоқсан депутаты қатысып отыр жұмысымызды бастау үшін қажетті кворум бар парламент палаталарының бірлескен отырысын ашық деп жариялаймын сөз қазақстан республикасының қорғаныс министрі жақсылықов руслан фатихұлына беріледі құрметті депутаттар қазақстан республикасы президентінің атынан қазақстан әскери қызметшілерін біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясына жіберу туралы баяндауға рұқсат етіңіз Әскері қызметшілерді бейбіршілік пен кәуіпсіздікті қолдау халық қаралық міндеттемелерді орындау үшін біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясына жіберу парламенттің бұрын қабылдаған бірнеше қаулысына сәйкес жүргізеледі. екі жылдан бастап Елі жеті офицер ұйымның батыс Сақарада, коддивардағы мәлідегі орталық Африкадаға, ливандағы миссияға әскери байқаушы штабтық офицер ретінде қатысты 2017 жылдан бастап 538 афи, ә, әскери қызметші ливандағы уақытша күштер миссиясына қатысты қазір батыс Сақарада 6 офицер орталық африка республикасында екі офицер конго демократиялық республикасында екі офицер ливанда тоғыз әскери қызметші қызмет өткеруді ұйым басшылығы офицерлердің жауынгерлік машығығына жоғары баға беріп ұйымның миссиясында қазақстан керінің санын ұлғайтуды қолдауға дайын екен білдірді көптеген біздің офицерлер бітімгершілік қызмет қызметке үлес қосқаны үшін медальмен наградталып алғыс қатқа ие болды бітімгершілік қызметті қолдау жанжалды реттеу әлемді қоғамдыстық назарында екін атап өтті маңызды контингентті миссияға жіберу халықаралық қауіпсіздік нығайтуға айтырлықтай үлес қосып қазақстанның жақындық аренадағы рөлін артыруға ықпал етеді бітімгершілік миссиясын қысқарту аясында әскери контингентті жеткізу елдер арасында бәсекелестік артуда осы қызмет шеңберінде ел позициясын бекіту мақсатында ұйым жарғысының жетінші тарауыны аясында қарулы күштердің таяу шығыстағы өнтістік судан республикасындағы және е миссияға қатысу географиясын кеңейтуді орынды деп санаймын және жалғастыруды ұсынамын гесаяси шиелініс жағдайында өңірлік және ұлттық қауіпсіздікке төнетін сын қатер пайда болады оның бір бөлігі әскери әдіспен ден қоюды талап етеді әскердің даярлығының одан әрі нығайту және қазіргі заманғы қатерге қарсы әрекет етуде тәжірибе алу мәселесі өзікті. миссияға қатысу әскердің жауынгерлік дайындылығын жетілдіруге бітімгершілік операцияға тән да қол жеткізуге мүмкіндік береді қарулы күштер әскери байқаушы штабтық офицер ретінде әскери қызметшілерді миссияда сұранысқа ие жаяу әскер медициналық барлау инженерлік бөлімшені бөлуге дайын ұйымның алаң биіктігіне бөлуді байқау күштері миссиясына резертігі рота ретінде 139 отыз тоғыз әскери қызметшіден тұратын бірінші дербес контингентті техникасымен қару жарағымен мүлкімен жіберуді атап өті қажет осы жылғы наурыздан бастап өрістіту жоспарланда қалық халыққаралық шар жасалады тараптардың міндеттемесі контингенті, толық қаптамысыз ету мәселесі айқындалады контингент пен м тасымалдау қазақстан тарапы есебінен болады өрістіту мерзімі нақты бөлімшелер операциялар Өйім қашылымен жұмыс барысында айқындалады әрбір бітімгершілік операция үшін тиісті нормативтік құқықтық база жасалады Осынан негізінде конституцияның елі үшінші бабының бесінші тармақшысына сәйкес ұйымның мұнадай миссиясына бірінші галан биіктігінде бөлуді байқау күштіріне. екінші бітімге келу шарттарының олып байқау органына үшінші оңтүстік судан республикасындағы миссияға төртінші е қауіпсіздікті қамтамасыз ет уақытша күштеріне қатысу үшін саны 430 адамға дейін контингенті жіберу туралы ұсыныс еңгізеледі. назарыңызға рахмет баяндама аяқталды енді құрметті қестер сұрақ беру рәсіміне көшеміз мәжіліс депутаты ізмұхамбетов бақтықожа салахатденұлы рахмет құрметті ерлан жаханұлы құрметті руслан фатиғұлы сіз жүз отыз әскери қызметшіні өз әскери техникасымен және қару жарағымен дербес ұлттық бітімгершілік контингент құрамына жіберу туралы жоспарланып отырғанын атап өттіңіз мұндай жағдай қазақстандық бітімгершілік тарихында бұрын соңды болмаған тұңғыш жағдай біздің бітімгерлеріміздің дербес контингент ретінде қызмет өткеруінің айырмашылығы қандай болады және оның құрылымы қандай сонымен бірге бітімгершілік миссияны орындау кезінде қандай әскери техниканы қолдану жоспарланып отырғаны жөнінде толығырақ айтып берсеңіз сұрақтарыңызға рахмет Как вы знаете, при выполнении миссии в Ливане мы выполняли контингент в составе индийского контингента, выполняли задачу. На сегодняшний день впервые мы добились того, что Организация Объединенных Наций нам дала самостоятельную миссию. Мы пойдем выполнять миссию под нашим флагом. Это самое основное. Второе. Задачи, которые предстоят перед нами. В первую очередь это патрулирование районов, выполнение комендантской службы. Рота будет находиться в резерве. Но для этих целей мы обеспечиваем нашу роту боевыми колесными машинами в количестве 15 единиц, инженерной техникой, КАМАЗами, штатным вооружением, средствами связи и медицинским обеспечением. Рахмет. Сенат депутата Кадраля Дархан Куандрола. рахмет құрметті палата төрағалары қазақстан қарулы күштерінің әскери қызметшілерін бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдау жөніндегі халықаралық міндеттемелерді орындау бойынша мемлекет басшысының ұсынысын қолдаймын әрине біздің контингенттің бітімгершілік миссияларына қатысуы халықаралық қауіпсіздікті нығайтуға үлкен үлес қосып қана қоймайды сонымен қатар қазақстанның жаһандық аренадағы рөлін айтарлықтай арттыруға ықпал ететініне сенімдімін құрметті руслан фатихұлы қазақстандық бітімгершілік контингентті биіктеріндегі бөлуді байқау палестина мен израиль арасындағы бітімге келу шарттарын орындалуын байқау оңтүстік судан республикасындағы сондай ақ судандағы Абей ауданының қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі біріккен ұлттар ұйымының миссияларына қатысу үшін жіберіліп отырғаны белгілі осыған орай сұрақ ұлттық контингенттің әскери қызметшілеріне қандай тапсырмалар қойылады қазақстан әскери қызметшілерінің бітімгершілік миссияға қатысуға және қойылатын тапсырмаларды орындауға даярлығы қандай рахмет сұрақтарыңа рахмет но как я уже останавливался в прежнем ответе основная задача нашего подразделения это нахождение в резерве несение комендантской службы патрулирование в случае необходимости разминирование местности охрана объектов организации объединенных наций путем патрулирования, несения службы, совершения маршей и выполнения других функциональных задач, определенных задачами Организации Объединенных Наций. Комиссии, личный состав готов, прошли проверки, положили, получили положительную оценку со стороны комиссии, которая прибывала к нам с Организации Объединенных Наций, и вся наша деятельность уже лицензирована. Срок Форднерхмед. Пожалуйста, депутат Казанцев Павел Олегович. Спасибо. Уважаемый Роман Жаканович, я поддерживаю предложение главы нашего государства Кассанжат Кимельича Такаева о направлении миротворческого контингента Вооруженных сил Республики Казахстан для участия в миссиях Организации Объединенных Наций и призываю своих коллег также поддержать это предложение. Уважаемый Руслан Фатихович, Казахстан на протяжении многих лет направляет своих военнослужащих в составе миротворческого контингента в миссиях ООН. Понятно, что за это время нашими военнослужащими накоплен большой опыт. В этой связи расскажите подробнее, как используется данный опыт повседневной деятельности и боевой подготовки казахстанских вооруженных сил. Спасибо. Большое спасибо за вопрос. Конечно, опыт мы получаем колоссальный. В первую очередь, это знание законодательства, международного законодательства в сфере миротворческой деятельности то для, масс, для нас это не очень немаловажно. Второй вопрос. Вы представляете, что наши офицеры находятся не только в отрыве от пунктов постоянной дислокации, но и от своей родины. И вот здесь это выработка в самостоятельности принятия решений на всех уровнях, в самых сложных обстановках. Изучение местности, ведение разведки, несение службы на пересеченных местностях в сложных климатических условиях патрулирование, разминирование, охрана особо важных государственных объектов, медицинская подготовка в полевых условиях и, конечно же, в случае необходимости боевое применение в рамках законодательства. Все это мы накладываем на подготовку наших действующих подразделений, используется при повседневной деятельности. Ну, как опыт, это несение службы на блокпостах, когда у нас была эпидемия COVID. Ну и, само собой, в январских трагических событиях мы также использовали этот опыт. Ну и я бы хотел сказать, что немаловажный фактор, о чем я говорил, это в первую очередь самостоятельность, и умение принимать решения. А решение принимается правильно только тогда, когда ты обладаешь всем спектром знаний. Рахмет. сенат депутаты қаппарова айгүл жарылқасынқызы рахмет құрметті палата төрағалары гендерлік мәселелермен айналысатын біріккен ұлттар ұйымының департаменті әйелдерді бітімгершілікке қатыстыруды көздейтін бірқатар аргументтерді әзірледі олардың ішінде бітімгер әйелдер жергілікті әйелдердің топтарымен жақсы қарым қатынас орната алады және қауіпсіздікке қатысты барлау деректерін жинауды жақсартады деген дәлел келтіреді осы орайда біріккен ұлттар үйімі бөлімшедегі әйелдер санын 30 пайызға дейін арттыру туралы талап қойды құрметті руслан фатихұлы осыған байланысты келесідей сұрақтар туындайды қазақстан бұл талапты сақтауды өз міндетіне ала ма біріккен ұлттар ұйымының миссияларына қатысуға жіберілген әскери қызметшілер арасында қанша әйелдер бар рахмет ә, сұрақтарыңа рахмет ә, қазіргі уақытта бір әйел офицер батыс сахарада жіберетін континентте континент, жеті әйел қызметшілер болады и ә, келесі рот, ә, ә, ротациясы да біз көбейтеміз рахмет сонымен әріптестер сұрақтарымыз аяқталды рахмет руслан фатихұлы орныңызға өтуге болады сөз мәжіліс депутаты құспан айгүл сайфуллақызына беріледі аса қадірлі ерлан жақанұлы мәулен сағатханұлы құрметті әріптестер мемлекет басшысы жоғарғы бас қолбасшы қасым жомарт тоқаев мырзаның біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссияларына қазақстандық әскери қызметшілерді жолдау туралы ұсынысын толық қолдаймын және сіздерді соған шақырамын тәуелсіздік жылдарында біздің еліміз бейбітшіл жаһандық және өңірлік істерде сенімді әріптес ретінде орныққаны әлемге аян қазақстан республикасының біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссияларында халықаралық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге қосқан үлесі елдің сыртқы саясатында қомақы орын алуда ел президенті былтырғы жылы біріккен ұлттар ұйымы аясындағы миссияларға қатысу үшін қазақстандық бітімгершілік контингенттің әлеуетін арттыру қажеттілігін ерекше атаған еді 2014 жылдан бастап алпыс жеті қазақ офицері біріккен ұлттар ұйымының батыс сахара кот дивуар мали орталық африка республикасы және ливандағы миссияларына әскери байқаушы және штабтық офицер ретінде қатысты ал бүгінгі таңда осы ұйымның миссияларында біздің 19 тоғыз әскери адам қызмет етуде қазақстан біріккен ұлттар ұйымының жаһандық бейбітшілік пен қауіпсіздікті қам... қамтамасыз етудегі миссияларының жауапты қатысушы екенін өзін таныта білді аз уақытта озық позицияларға ие болды міне бүгін 139 әскери қызметшіден құрылған алғашқы дербес ұлттық бітімгершілік контингенті өз техникасы қару жарағымен дайын тұр бұл қазақстанның халықаралық беделін арттырып әскерилеріміздің кәсіби бейік деңгейде екенін нық танытатын болады бұған қоса біздің жақтан біріккен ұлттар ұйымының миссияларында бітімгершілік қызметті жүзеге асыруға айтарлықтай жағдай жасалғанын баса айтқым келеді 2015 жылы еліміздің бітімгершілік операцияларына қатысу құқығын бекітетін қазақстан республикасының бітімгершілік қызметі туралы заңы қабылданған болатын өткен жылдың желтоқсан айында парламент қос палатасының депутаттары қорғаныс министрлігіне қарасты алматы қаласындағы бітімгершілік операциялары оқу орталығында болып ондағы әскери қызметшілердің кәсіби және жауымгерлік даярлықтарының ағылшын тілін мен герудегі деңгейінің жоғары екеніне көзі жетті бүгінгі ел президентінің осынысы, мемлекетіміздің алғашқы күндерінен бастап жүргізіп келе жатқан бейбітшілік пен халықаралық қауіпсіздікті нығайту бағытындағы саясатының жалғасы екені хақ құрметті әріптестер біздің әскерилердің біріккен ұлттар ұйымының миссияларына бітімгершілік контингент ретінде қатысу мәселесі парламент мәжілісінің салалық комитеті отырысында жан жақты талқыланды баршаңызды президентіміз жоғарғы бас қолбасшы қасым жомарт тоқаев мырзаның қазақстандық әскери қызметшілер контингентін біріккен ұлттар ұйымының аталған миссияларына жолдау туралы ұсынысын қолдауға шақырамын назарларыңызға рахмет рахмет сөз сенат депутаты лукин андрей ивановичқа беріледі құрметті маулен сағатханұлы құрметті ерлан жоқанұлы құрметті әріптестер вот уже на протяжении почти десяти лет Наша страна как ответственный член мирового сообщества вносит свой вклад в обеспечение безопасности и стабильности в горячих точках мира, предотвращение возникновения кризисных ситуаций и гибели мирных жителей, через направление своих военнослужащих для участия в миссиях ООН по поддержанию мира. Безусловно, участие Казахстана в миротворческих миссиях ООН имеет большое значение для приобретения практических навыков, опыта и повышения потенциала вооруженных сил. Вместе с тем оно способствует повышению роли Казахстана на глобальной арене как полноправного члена ООН и неуклонно выполняющего свои международные обязательства. Поэтому всецело поддерживаю предложение главы государства о направлении миротворческого контингента вооруженных сил для участия в миссиях ООН по наблюдению за разъединением на голландских высотах, выполнении условий перемирия между Палестиной и Израилем, обеспечением безопасности в Республике Южный Судан, а также в районе Абьее в Судане. Казахстан придает большое значение миротворчеству как важному инструменту снижения конфликтности в международных отношениях и урегулированию кризисов, который в наше неспокойное время продолжает представлять серьезную угрозу международному миру и безопасности. За это время казахстанскими военнослужащими накоплен значительный опыт миротворческих действий в Западной Сахаре. Кот-Дивуари, Мали, Центральноафриканской Республики и Ливане. А уровень их подготовки неоднократно получает высокую оценку руководства ООН и благодарность. И если в первые годы Казахстан был представлен лишь участием наблюдателей, то в настоящее время благодаря разработанной по поручению главы государства дорожной карте по расширению участия вооруженных сил в миротворческих операциях ООН, Миротворческом потенциале страны заявлены специализированные подразделения, отвечающие текущим потребностям в операциях. Это военно-полевой госпиталь, отряд военной полиции, инженерно-саперное и разведывательное подразделения. Как видите, пройден огромный путь. Мы знаем, что имеется постоянный рост конкуренции между странами-поставщиками миротворческих сил, в которой ключевым фактором становится быстрое реагирование на поступающие от ООН предложения. В связи с этим считаю, казахстанской стороной проделана большая работа по закреплению позиций нашей страны на международном уровне. Гурмитар Эптестер, миротворческий контингент вооруженных сил Казахстана, проходя всестороннюю военную и профессиональную подготовку, неукоснительно выполняет поставленные перед ними задачи. Уверен,

құрметті әріптестер осымен қазақстан республикасының парламенті палаталарының бірлескен отырысын жабық деп жариялаймын баршаңызға рахмет сау болыңыздар